тәуелсіздік алғалы бері осындай ауқымды табиғи апат Қазақстанда бірінші рет орын алып отыр. Бірақ осындай төтенше жағдайдың алдын алуға қатысу, зардабын жою және құтқару жұмыстары полиция ішінде, ұлттық ұлан ішінде тікелей міндет болып табылады. Сондықтан күнделікті дайындықта, оқу жаттығу жиындар кезінде осындай жағдайда іс-әрекеті сұрақтары пысықталған болатын. Су елді мекендерге келе басталған сәтте ішкі істер министрінің бұйрығымен аймақтарда, полиция департаменттерінде, сонымен қатар ұлттық ұланда жедел штабтар құрылып, есептер жүргізіліп, техника мен жауынгерлер судың аумағына байланысты жұмылдырылды. Қазіргі кезде ұлттық ұланның сарбаздары қай аймақтарда жұмыс істеп жатыр? Әзірше қауіп қатер деңгейі Атырау облысында өте жоғары, сонымен қатар тасқынның беті қайтқанмен зардабын жою жұмыстары жағдай бір қалыпқа келгенше полиция және ұлттық ұлан жауынгерлері белсене атсалысады. Жалпы айта кететін болсақ, су талқыны тасқыны басталғалы бері су тасқының зардабын жою, алдын алу және басқа да жұмыстарға 3000-нан астам ұлттық ұлан жауынгерлер жұмылдырылды. Олар осы қызметте 120 әскери техника, 6 авиация техникасы қолданылды. Атқарылған жұмыстың нәтижесінде 1781 адам су басқан аймақтардан эвакуацияланды. 1 300 000-нан астам қапқа құм толтырылып, 105 километр су жағасын нығайту жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар су басқан аймақтарға 140 тонна гуманитарлық жүк жеткізіліп, 1400 тонна гуманитарлық жүк түсірілді.